Қайырлы таң, хабар 24 арнасында жаңалықтар уақыты, студияда Қуаныш Асанқызы. Бүгін елордада Астана халықаралық форумы басталады. Шараға қатысу үшін 40-тан астам мемлекеттен 400-ге жуық делегат келді. Жиналған қауым жаһандық ынтымақтастық мәселелерін талқылайды. Сондай-ақ азық-түлік қауіпсіздігі, су тапшылығы, энергетика мен экология салаларында қордаланған проблемаларды көтереді. Форум аясында өтетін отырыстарға мемлекет басшыларынан бастап, алпауыт компаниялардың жетекшілері, белгілі ғалымдар қатысады. Бұл жаңа алаң, бұның деңгейі мен басқа деп ойлаймын. Өйткені біз тек қана экономикалық мәселелер емес, көптеген бүгінгі таңда ғалам шарды және соның ішінде Қазақстанды мазалап отқан сын сұрақтарды талқылаймыз. Екі күн бойы форумда талқыға түсетін маңызды ақпараттар арнамыздың тікелей эфирінен айтылатын болады. Қазірдің өзінде әріптестеріміз Экспо қалашығында жүр. Олар сағат сайын жиыннан жан-жақты мәлімет таратуға дайын. Бұдан бөлек Хабар 24 журналистері жер жаһанға танымал белді спикерлерден сұхбат алады. Сұхбатты әр жаңалық шығарылымнан кейін көре аласыздар. Қазір әлем елдері жаңасын қатерлерге тап болды. Әсіресе соңғы жылдағы геосаяси тұрақсыздық мемлекеттер арасында қақтысқа бірлесіп қалай жауап бере аламыз. Осы тұрғыдан алғанда Астана халықаралық форумның маңызы өте зор. Вашингтондағы Европа, Ресей және Евразиялық зерттеулер институтының халықаралық қатынастар жөніндегі профессоры Себастьян Пейрус осылай дейді. Оның сөзінше Ресей мен Украина қақтығысы алыстағы елдерді қойып, іргедегі көршілеріне де әсер ете бастады. Бұл мәселеде бірлесіп әрекет ету маңызды. Менің ойымша, қазір әлемде көп нәрсе күрт өзгеріп жатқан кезде өте маңызды форум болады. Пікір алмасатын білікті сарапшыларды тарту, оларға арнайы алаң ұсыну дәл қазір керек дүние. Өйткені біз өзекті мәселелерді жан-жақты талқылауымыз керек. Қиындықтарға қалай қарсы тұрамыз, оларға қалай жауап берген дұрыс деген сияқты өзекті тақырыптар қаралады. Дүниежүзілік банк сарапшылары жаһандық экономикаға қатысты болжаммен бөлісті. Олардың пайымынша 2023 жылы экономикалық өсім баяулайды. Әсіресе бұл дамушы елдердің қаржы саласына қатты соққы болуы мүмкін. Тәуекелі аймағында Түркия мен Қытай нарығы бар. Бұл туралы толығырақ тілшіміз тарқатады. Түрік лирасы 2021 жылғы тарихи құлдырауын тағы қайталады. Күндізгі сатылымда рекордтық деңгей 7%-ға арзандады. Қазір 1 долларға шаққандағы бағамы 23 лираға тең. Қайта сайланған президент Реджеп Тайып Ердоған өткен демалыс күндері министрлер кабинетін жасақтап, лираның құнын қалпына келтіру үшін қаржы министрі орнына бұрынғы вице-премьер Мехмет Симшекті тағайындады. Өзін пайыздық мөлшерлеме жау деп атайтын Ердоған орталық банктің дисконттау мөлшерлемесін осыдан 2 жыл бұрын 19.5%-ға бірақ төмен. Бұл 2021 жылдың желтоқсанында лираның рекордтық дағдарысын туғызды. Енді ел үкіметі 85%-дан асып түскен инфляциямен күресуге мәжбүр. Экономикалық ахуал Қытай нарығында да байқалады. Ресми Бейжің экспорт көрсеткіші ақпаннан бері тек кері қарай құлдыраған мәлімдеді. Мәселен, өткен айда экспорт көлемі бір жыл бұрынғы сәйкес кезеңмен салыстырғанда 1.5%-ға төмендеді. Әлемдік инфляция, ақш пен қатынастың нашарлауы Қытай өнімдеріне сұранысты әлсіретті. Бұл өз кезегінде елдегі өндірістік белсенділікті төмендетті. Нәтижесінде Компартия елдің ең ірі банктеріне экономиканы қолдау үшін депозит мөлшерлемесін төмендету туралы өтініш жасады. Алайда әлем елдерінің Қытай тауарына деген сұранысы артама ол белгісіз. Бұл ретте дүниежүзілік банк сарапшылары жаһандық экономикаға қатысты ақпаратпен бөлісті. Бұл жам көңіл көншітпейді. Биыл әлемдік экономика өсімі 2.1%-ға дейін күрт баяулайды. Пайыздық мөлшерлеменің өсуі дамушы елдер экономикасын тәуекел аймағына түсіреді. Ал бұл дамушы елдерді жаңа күйзеліс жағдайында одан да осал ете түседі. Сымбат Қалымжанқызы, Хабар 24. Петропавлда жылу жүйелерін жаңғырту жұмыстары басталды. Биыл 284 шақырым желінің 10 шақырымнан астамы жаңаланады. Аймақтан Самат Қайырденұлы сабақтайды. Сәтбаев көшесінің бойындағы жылу магистралі жарты ғасырға жуық уақыт бұрын пайдалануға берілген. Дер кезінде жөндеу көрмеген соң жылда қысымға шыдас бермей тесіледі. Тозығы жеткен құбыр қазір ауыстырылып, жаңаланып жатыр. Данный проект разработан и на 3 года. Бұл жоба 3 жылға шақталған, яғни былтыр басталған жұмыстар келер жылы да жалғасады. Ол үшін қажетті құжаттар дайындалып жатыр. Құны шамамен 1 миллиард 200 миллион теңгеден асады. Жалпы өткен жылыту маусымында дәл осы учаскеде 5 рет апат болған. Сондықтан оны жаңалап жатырмыз.
Учаскеде 30-ға тарта маман еңбек етіп жатыр. Жөнді жұмыстарына байланысты бұл маңдағы тұрғын үйлер уақытша басқа желіге қосылды. Бүгінде Петропавл қаласы бойынша жылу жүйелерінің жалпы ұзындығы 284 шақырымды құрайды. Биыл оның 11 шақырымынан астамын жаңалау жоспарда. В этом году будет направлено порядка 4 миллиардов тенге. Осы жылы қаладағы жылу желілерін қайта жаңғыртуға ел қазынасынан шамамен 4 миллиард теңгедей қаржы бөлінді. Сәйкесінші мерзіммен салыстыратын болсақ, бұл 4 есеге көп. Осының нәтижесінде Барки, Арман, Солнечный және қаланың солтүстік бөлігінде желілер жаңартылады. Қазір қалада алдағы маусымға дайындық қызу, ол үшін арнайы штаб құрылды. Ал жылу электр орталығында жаңа мұржаның құрылысы жүріп жатыр. Самат Қайырденұлы, Қоныш Қазбеков, Петропавл, Хабар 24. Жетісу облысы Текелі қаласының тұрғындары ауызсу тапшылығын тартып отыр. Өйткені Қора мен Шажа өзендерінен келетін су жазда мұздықтардың еруінен ішуге жарамсыз болып қалады. Жергілікті билік өкілдері осындай олқылықты болдырмау үшін бюджеттен 1 миллиардқа жуық теңге бөліп қалаға артезиан суын тарту басталғанын айтты. Жетісу облысындағы тілшіміз Ардақ Айбарұлы әңгімеледі. Текелі қаласының тұрғындары тап қазір ауыз суды дүкендерден сатып алып ішуге мәжбүр болып отыр. Ал оған жағдайы жетпегендері міне мына бұлақтан келіп алады. Өйткені орталықтандырылған ауыз су жүйесіндегі су лайланып кеткен. Байқап отырғанымыздай бұлақ басында бүгінде адам көп. Кейбірі жаяу, кейбірі көлігімен келіп үйлеріне су алып кетіп жатыр. Бұлаққа келіп тұрсыз қазір? Судың жоқшылығынан қап қара су қайтып ішесің. Тамаққа да болса алмайсың. Ауыз суы ғой енді. Суың таза болу керек қой бар жерде. Суың таза болса денсаулығыңда жақсы болады. Постоянно у нас забивается стиральная машина. Үйдегі кір жуғыш машиналарымыздың өзі судың сапасыздығынан жиестен шығып қала береді. Ал оның бағасы удай қымбат. Әкімдіктегілерден ауыз су мәселесін тездетіп шешіп берулерін сұраймыз. Текелі тұрғындары тәулігіне 12 мың текше метр ауыз су тұтынады. Қалада тәуліктік қуаттылығы 28 мың текше метр болатын сүзгі станциясы жұмыс істеп тұр. 4 ұңғыма бұрғыланып, қазір сол ұңғымалардан инженерлік желілерді тарту жобасы жүзеге асып жатыр. Бұл мақсатқа 993 миллион теңге бөлініп, жалпы көлемі 6 мың текше метр болатын екі су сақтау қоймасының құрылысы басталған. Текелі қаласына мына 15 шақырым жерден су тартамыз. Мына екі не қойма салынып жатыр 3000 текше метрден. Сол 400-дік трубамен жағы неге біз қалаға алып келеміз. Таза суды. Жергілікті атқарушы билік өкілдерінің айтуынша бұл нысан қазан айында пайдалануға беріледі. Дегенмен жоба ауыз су мәселесін түбегейлі шешіп бермейді. Өйткені Текелідегі ауыз су құбыры желілерінің 80%-дан астамы әбден ескіріп тозған. Қазір барлық шағын аудандардағы ескірген су құбырларын толық ауыстыру бойынша жобалық сметалық құжаттамалар әзірленіп жатыр. Ардақ Айбарұлы, Олжас Байбосынов, Хабар 24, Жетісу облысынан. Қостанай қаласындағы 24 субұрқақтың әлі күнге бірде біреу істемейді. Маусымның алғашқы күндеріндегі аптап ыстықта орталық көшелердегі саябақтардағы субұрқақтардың бәрі сусап тұрды. Мамандардың айтуынша олардың жағдайын сын көтермейді. Электр құрылғылары бұзылған, кейбіреулерінің гранит плиткалары түсіп қалған. Биыл қала орталығындағы 6 субұрқақты жаңартып қайта жарақтау көзделіп отыр. Оған 280 миллион теңге бөлінген. Жоба бойынша олар шілде айына қарай тапсырылады. Ал қалғаны техникалық құжаттамасы әзірленгеннен кейін біртіндеп іске қосылады, дейді қалалық әкімдік өкілі. Биыл субұрқақтардың іске қосылуының созылып кетуіне қызмет көрсететін мердігердің табылмауы себеп болды. Алғашқы байқауға ешкім шықпай, екінші қайтара жариялауға тура келді. 20 мамырда ғана қаладағы субұрқақтардың күтімін мойнына алған мердігер анықталып, келісімшарт жасалды. Өз міндеттеріне олар енді кірісіп жатыр. Шымкентте аптап ыстықтың салдарынан жедел жәрдем шақыртушылар саны артты. Алғашқы медициналық қызметке бұған дейін бір тәулікте 1800 қоңырау түссе, қазір мамандар 2000-нан астам шақырту қабылдап жатыр. Күннің күрт ысуы денсаулығы сыр берген жандар мен егде тартқан кісілерге ауыр тиді. Апта басынан бері қалалық ауруханаға қан қысымы көтерілген ондаған науқас қаралған. Қазгидромет мамандары 40 градус ыстық әлі де жалғасатынын айтады. Саяз деген көпшілік өзендермен субұрқақтарды жағалап жүр. Ал төтенше жағдайлар департаменті қауіпсіздік шараларын күшейтті. Себебі
құтқарушылар тәулігіне 30-ға тарта қоңырау қабылдайды. Көп жағдайда электр желілерінің тұйықталуынан құрғақ шөптердің жануы жиілеп кеткен. Күн түскеннен кейін адамда тер шығады, тер қатты бөлінеді, содан қан қысымы түсіп кетеді. Ондай да науқастар болады, келіп түсет бізге. Өздігінен келіп атады, жедел жәрдемді күтпей, жүрек қан тамырлары ауыратын, қан диабетімен ауыратын, сосын артериал қан қысымы өте жоғары кісілер, жалпы қан тамырларына байланысты ауыратын адамдар ыстық күндері далаға шықпау керек. Мүмкіндігінше. Күн ыстық. Бізде ар жақта өте қатты ыстық. На жақта енді болемене, бірақ кешегісінде 47 градус болды, өзім көрдім. Қапырық, ағаштардың көбісі қурап жатыр. Со табиғатты экологический жағынан осы фонтандар бізге аса қажет. Әрине, жаздың күні жаңбыр жауа бермейді. Түркияда балалардың 52,2% кибербуллингке тап болған. Ақпараттық технологиялар және коммуникациялар агенттігінің зерттеуі бойынша 15-16 жас аралығындағы жасөспірімдердің көбі моральдық тәрбиеге қайшы келетін хабарламалар алған. Бауырлас ел киберқауіпсіздікті күшейтті. Меншікті тілшіміз Меруерт Қанағат әңгімелейді. Түркияда кибербуллинг жасағандар заңмен қатаң жазаланады. Заманауи дертпен күресу үшін бірқатар жобалар іске қосылған. Мәселен, Сибирай жобасы. Қауіпсіз интернетті қалыптастыруға бағытталған жоба. Мұндағы мақсат – ақпараттандыру арқылы киберқылмыстардың алдын алу. Және балалар мен жастарды виртуалды ортада қауіптерден қорғау. Сол елларда, күнлік аятымызда дайыз. Интернет пен әлеметтік желіні қолдану күн санап артып келеді. Кибер ортада жасалатын қылмыстар саны да өскен. Әсіресе балалар мен жасөспірімдерге қауіп төндіреді. Ішкі істер министрлігі және қауіпсіздік бас басқармасы кибер қылмыспен күресу үшін Сибирай жобасын іске қосты. Кибер буллинг жасағандар 2 жылдан 4 жылға дейін бас бостандығынан айырылады. Бұдан бөлек пайдаланушыларды қауіпсіз интернетке бағыттау мақсатында мектептерде конференциялар өткізіліп, жергілікті арналарда үгіт-насихат фильмдер көрсетіледі. Тіпті балаларға арналған мультфильмдер де бар. Заң қатайған сайын елде кибер қылмыс саны айтарлықтай азайған. Мемлекеттік ұйымдар күресті жалғастыра береді. Агенттік өкілдіктері ата-аналар бар жауапкершілікті мұғалімге артпай, отбасылық тәрбиеге баса назар аударуға шақырады. Себебі балаларға төнген бұл қауіпті бірігіп қана жеңуге болады делінген. Меруерт Қанағат, Түркиядан. Таразда 1 миллиард теңгеге жуық қаржыға салынған тарихи музейдің тоз-тозы шыққан. Көне Тараз археологиялық саябағындағы мұражай 8 жыл бұрын бой көтерген болатын. Бірақ қазір есігі құлыпталып көруге тыйым салынған. Қараусыз қалған кешенді Мерей Байет көріп қайтты. Қазақ хандығына 550 жыл мерекесі қарсаңында ашылған мұражайдың сау тамтығы қалмаған, қабырғасы мен төбесі түсіп, ылғалданған жертөлесі көгеріп кеткен. Ауласын шөп басып, қабырғалары жарылған. Электр желісі мен жылуы жоқ, тек суға қосылған, оның өзі шұрық тесік. Археологиялық парктің аумағында 2011-2017 жылдар аралығында ауқымды қазба жұмыстары жүргізілген болатын, сол тұста 4000-нен аса тарихи жәдігер табылған еді. Мекеме мамандары олардың басым бөлігін қауіпсіз жерге көшірілген болатын, бірақ реставрацияға жетпей қалған мынасында тарихи жәдігерлер осы жертөледе қалып қойды. Көне Тараз музейіне жапсарлас орналасқан тарихи қалашықтан табылған жәдігерлер қойылу керек еді. 2015 жылы бірнеше ай жұмыс істеген мұражай кейін жұмысын мүлдем тоқтатты. Себебі ғимарат аз уақытта жарамсыз жағдайға жеткен. Біз дәл қазір мұражайдың жертөлесінде тұрмыз. Мұндағы су құбырлары жарылып, жертөленің жартысын су жайлап жатыр. Байқасаңыздар, мұндағы су сорғыларының біразын алып кеткен көрінеді бәзбіреулер. Ал оны қалпына келтіріп, қарап отқан жауаптылар жоқ. Мұражайды салуға облыстық құрылыс басқармасы тапсырыс берген, біткен соң министрлікке бағынышты аймақтағы мекеме балансына алу керек болатын. Бірақ қабылданған ғимарат сапасыз болғандықтан музей қорығы теңгерімге алудан үзілді-кесілді бас тартты. Ғимаратта әртүрлі апатты жағдайлар болды ғой. Соған байланысты Жамбыл облыс әкімдігінің балансында қалды. Көрме залының ол баста жаңа мақсаты ол осы жерден табылған 4000-нен аса экспонаттарды көрсету, көрме залын жасау болып табылған. Әрине, егер де қайта қалпына келтіріп, жақсы жағдайда беретін болса, біз қуана-қуана бұл жерде экспонаттарымыздың барлығын қайтадан қорып, халықтарға көрсетуге бар күшімізді саламыз.
8 жылдан бері құрылыс басқармасының бас ауруына айналған мұражай бейіл жөнделетін секілді. Құрылыс басқармасы ағымдағы жөндеу жұмыстарын жүргізу үшін жобалық құжаттамаға тапсырыс берген. Жобасын жасап отыр ғой. Сол маусым айының аяғында осы сараптамадан шығады ол. Сараптан шыққаннан кейін осы біз аяқтасын береміз, мердігерді тағайындаймыз. Қабырғалардың су өткен жер жасалады, жаңағы трубалардың бәрі жаңағы жойылған солар жасалады, сыртқы навес жасалады, шатыры жасалады. Соны бәжін зерттегенін бәрі жасалып береміз. Қараусыз музейді қайта қалпына келтіру үшін 400 миллион теңгеден аса қаржы қажет. Ағымдағы жөндеу жұмыстарына қажетті қаражат демеушілер есебінен не облыстық бюджеттен бөлінері белгісіз. Дегенмен құрылыс басқармасының басшысы жыл соңына дейін мәселені шешеміз деп сендірді. Мерей Байет, Бақытжан Бапаев, Руслан Ахатілла, хабар 24. Астанада Қазақстандық ұлттық ЮНЕСКО клубтары федерациясының ұйымдастыруымен The Planet of Art халықаралық жастар фестивалінің музыкалық циклы өтті. Гала-концертте көрермен назарына әлемдік музыка мәдениеті мен отандық композиторлардың шығармашылығы тоғысқан жүрегіміз бірлікпен үндесін атты бағдарлама ұсынылды. Бұлғы фестивальдің ерекшелігі заманауи өнерді жастар тілінде түсіндіру, насихаттау. Финалда вокалдық, аспаптық және хореографиялық бағыттар бойынша 5000-нан астам қатысушы ішінен іріктелген 12 мен 18 жас аралығындағы 42 лауреат бақ сынады. Олар бейбітшілік мәдениетінің елшісі атанды. Дарынды жастар жұртшылыққа өздерінің шеберлігі мен өнер арқылы ұмытылмас музыкалық қойылым сыйлады. Негізі біздер бұрыннан бері Алматы, Ямалысақ, Астана қаласында өткізетін болатынбыз. Бірақ осы соңғы 2 жылда біздер өңірлерге жеткіземіз бұл концерт фестивальді. Мысалы, былтыр бұл Ақтөбе облысында өткен, ал биыл Павлодар облысында өткен. Және осы гала-концерт біздер енді ел ордасына алып келіп, соны өткізіп жатырмыз бүгін. Бүгін сағат 9-да парламент сенатының отырысы басталады. Отырыс Хабар 24 арнасының тікелей эфирінен көрсетіледі. Осы сағатқа ақпараттар легосында келесі эфирде жүздескенше.